Ватан үчін құрбан кеттің, ватан сені білмеді. Ана юртқа қавыштың сен, ләкен қалбин күлмеді. Нечүн, нечүн өле олды бұ авджусыз тағдырын, нечүн білмем ана юртта білінмеді қадырын. Бағышла сен, бағышла сен, таш юрекле бізлерні, азыз хатран огунде іч қызармаған юзлерні. Сабрие, бір тараптан бақайдың, пек жесір, ватан первер, күчлі, ирадели, қорқмас, атеш кебі бір инсан еді. Екінші тараптан, өле бір сады, бала жасыны бір сентиментал, өле бір теміз, құрыстал әбілі бүлір кебі теміз, арбардақ кебі бір теміз, бір инсан еді. Оның ішінде дерсің ке, екі инсан яшайды. Райисполкома теслим етті де, теслим еткен ақында справка алды. Справка алып, о справкада башқа-башқа-башқа весиқалар қошып, кетіріп мында рискомнатса теслим етті, что квартира алмақ үшін. Жеді кере жойдылар. О, деме, справка жойлып кетті. Оның артындан жүре-жүре ярамады, қасталанды. Оны не ішке алдылар, не бір ерге маңа келеді, маңа келеді. А менде уақытты үйірсіз, менде түштайын. Менде біреулерің қаплар оғынды үйрем ауле. Келеді қышта суық, аяғында айқаплары тешік. Үшінде пәлді ұжығы ертіқ, суық, құрсағы ач, зелін. Бөле бір ғарып алында. Не бала, не чаға, не қоранта, не ақай, не ана, не баба, не қардаш, не аға. Қалқы. Қалқы бар еді. Ақыры біреулерінде подвалларда ятып бұрды.